Ордабасы ауданында ауыл шаруашылығы өнімдерінің кезекті жәрменкесі өтті. Жәрменкеге жиылған жұрт күнделікті қолданатын өнімдерді базар нарығынан 15-20%-ға арзан сатып алуда. Ұдайы ұйымдастырылып тұратын шарада көкөніске деген сұраныс жоғары. Сондықтан өнімнің осы түрі молынан әкелініп, қол жетімді бағамен сатылып жатыр. Мәселен, бағасы 800 теңгеге шарықтаған сәбіз 320 теңгеден болса, пияз 90 теңге, картоп 170-180 теңге аралығында саудалануда. Бұл бастама аталған ауданда жүйелі түрде жүзеге асырылып келеді. Біріншіден, жергілікті ауыл шаруашылығындағы тауарларының өнімін өткізудің тиімді тәсілі болса, екіншіден, халықтың ақшасын үнемдеуге үлкен септігін тигізеді. Мен өзім базарда үйдің затын өзім барып өзім алып келдім. Маған бәрін сәбізді өткенде 600-700 теңгеден алады. Пияз деген 300-400 теңге. Сөйтсек, қазір енді кешегі күні осы сенбі күнгі неде қарасам, бірден баға құлады. 40-50%-ке бірден түсті. Етім 2300-2400 алып жатқанбыз. 2000 теңгеден ет алдық. Анау пісте майларының арзандығы. Мынау өзіміздің мынау Ордабасыдан шығып жатқанда құс өнімдері, мынау жұмыртқа, бәрі түгел арзан. Жәрменкенің негізгі мақсаты аса маңызды азық түлік өнімдеріне деген бағаны арттырғандыру. Өздеріңіз көріп отырғандай, жергілікті тауар өндіру Ордабасы құс жауапкершілігі серіктестігі Ордабасы нан құн өнімдерін әкеп жатыр осы жерге. Инфраструй құс еті өнімдеріне қатар Шұбар құс фабрикасы өзінің жұмыртқа өнімдерін әкеп жатыр, сонымен қатар ауыл шаруашылығы тауар өндіру өздерінің картоп, сәбіз, пияз, қырыққабат өнімдерін санап бар. Бағаның бәрі өздеріңіз көргендей нарықтағы бағадан 15-25% аралығында төмендеген. Халық риза, алушылардың қатары артып жатыр. Уақыт сағат өткен сайын, яғни бағаға бәрі разы. Осы сенбілік алдағы уақыттарда әр сенбі күндері өткізу ұйымдастырылуда.